Петропавлдағы білім ұяларында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Алты мектепте бұл үз күрделі түрде өтпек. Оған 227 миллион 871 мың тенге қаражат бөлінген. Тағы нөмірі 13-ші мектепке геотермальда сорғы орнатылады. Бұл пилоттық жобаның арқасында нысан іші қыс мезгілінде жақсы жылтылады. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Біз гимназиясының спорт салының күрделі жөндеуден өтпегеніне 30 жылдан асты. Биыл облыстық бюджеттен қаражат бөлініп, бұнда қазір жаңғырту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Істің 70%-ға жуығы тындырылды. Әрлеу жұмыстары аяқталғаннан соң едені толығымен алмастырылмақ. Бұдан бөлек оқытушылар кабинеті мен киім ауыстыру бөлмесі жаңартылған. Сумма, на которую они выиграли, составляет... Қазір мердігер компания барлық жұмысты тыңғылықты атқарып жатыр. Жоба құны 16 миллион тенге. Олар іске мамырдың 16-сы кіріскен, тамызда аяқтау керек. Былтырғы жылы барлық терезелерді ауыстырып, дәретханаларды жөндедік. Оған 30 миллион тенгеге жуық қаражат жұмсадық. Сондай-ақ мұнда ағымдағы жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Оған білім ұясы жеке қаржысын жұмсаған. Барлық іс жаңа оқу жылы басталғанға дейін аяқталмақ. Айта кету керек, биылғы жылы қаладағы 6 мектеп күрделі жөндеуден өтпек. Оған 227 миллион 871 мың тенге қаражат бөлінген. Оның 165 миллионы облыстық, 65 миллионы жергілікті бюджеттен бөлінді. Екі мектепте шатыр ауыстырылады. Біреуінде терезелер жаңартылса, келесісінде жер түледегі жылыту жүйесі жөнделмек. Ал нөмір 13-ші мектепте геотермальды сорғы орнатылады. Бұл пилоттық жобаның арқасында нысан іші қыс мезгілінде жақсы жылытылады. Тағы қала әкімдігінің тапсырмасымен білім ұяларының ауласына асфальт төсеуге 12 миллион теңге ақша бөлінді. Қазір бұл іс 8 ғимаратта тындырылған. Бұдан бөлек 42 білім беру мекемесі жуып шай жұмыстарын жүргізіп, қысқы жылыту маусымына дайындығы жөніндегі құжаттарын алған. Риат Шони, Жылысбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.